Солтүстік Қазақстан облысында IT-технология мен техника тілін жетік менгерген озық ойлы жастар бас қосты. Петропавлда Қазроба спорт 2018 чемпионаты басталды. Өнер тапқыштардың бәйгесіне еліміздің барлық аймағынан, сондай Қырғыз, Өзбекстан және Ресей елдерінен 250-ден астам үміткер қатысып жатыр. Қазір робот құрастырушылардың жарысы өтіп жатқан алаңнан әріптесім Самат Қайырденұлы бізбен тікелей байланысқа шықпақ. Самат, аталған чемпионат неліктен тап осы Қызылжар өңірінде өтіп жатыр? Оның астарында қандай да бір мән бар ма? Рахмет, Дастан. Ассалауму алейкум, ағайын. Өте орынды сұрақ. Өйткені биыл Петропавл қаласында көптен күткен оқушылар сарайы халық игілігіне берілді. Ол осы IT-технологияға негізделген. Яғни бұл солтүстік қазақстандықтарда робототехника мен айналса бастады деген сөз. Қазір менің артында жүздеген түрлі роботтарды көруге болады. Оларды байқауға қатысушылар өз қолдарымен жасалған. Яғни олар сумма, биатлон, футбол сынды спорттың бірнеше түрлерінен өзара мықтылығын көрсетуі керек. Жарыстың басты талабы да осы. Ал ақылды техникаларды жасау үшін, құрастыру үшін балғындар физика, математика, электроника ғылымдарының алған білімдерін пайдаланған екен. Бұл күрескер роботы жасауға шамамен бір айдай уақыт кетті. Бұны жасау үшін ең алдымен біз оның конструкциясына мән береміз. Яғни ол басқалардан артықшылығы неде болу керек? Ол ауыррақ болу керек, ол тездек бұрылу керек, жылдам болу керек. Ең алдымен бұның конструкциясын жасаймыз, екіншіден бағдарламасын. Бағдарламасына бізге шамамен бір күндей уақыт кетеді, ол да өзінің логиканы ойланысты. Бұл IT-технология. Жаңа ғана мен Шығыс Қазақстан облысындағы келген роботты 3-0 есебімен жеңдім. Жеңісіміз жалғаса берсін. Самат, елімізде робот құрастыру саласына қызыққан жастардың қарасы соңғы кезде көбейіп келеді. Қазір қанша адам осы техниканың тілін меңгерген? Нақты деректеріңіз бар ма? Осы уақыт өткен сайын IT-технология саласы елімізде бірте-бірте дамып келе жатыр. Мамандардың сөзіне сүйенсек, бүгінгі елімізде 15 мыңнан астам азамат робототехникамен айналысады екен. Ал аталған жарыстың іріктеу кезеңіне 3 мыңнан астам балғын қатысқан. Міне осы мәліметтердің өзінен ақ елімізде бұл саланың қаншалықты дамып жатқанын айқын аңғаруға болады. Ал бүгінгі чемпионат жалпы 2 күнге жоспарланған. Үздік шыққандары грамота және Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті елбасы қоры атынан арнайы сыйлықтармен марапатталатын болады. Мендегі бар ақпарат осы. Дастан. Рахмет, бізбен тікелей байланысқа шыққан әріптесім Самат Қайырденұлы.